Негізі ата жолы дегенде бірден жаңағы сана сезімге тақ еткізеді, шерік қосу дейді. Бол болмайды, исламда шерік қосу жоқ. Егерде аруаққа сенетін болсаң, ол шерік қосқан дейді. Енді осын көрдің бе, біздің қадірін бұны бұлай айтсаң да, бұлай айтсаң да бір ұғымсыз ой пайда болады. Себебі неге? Мынау біздің айналып келгенде біздің жанымыз, ақылымыз, қайратымыз, ойымыз қайдан болады? Мынау сендер бойұсынғандарға беремін деген Алла деген ұғым неге байланысты, қандай қуатқа байланысты? Біз Алла деген ұғымды бір есітеміз, өзіміз адам сияқты бір болмыз деп. Алла деген, айтқан сендерге сынақ қылдым, Алла бәрін бауырушы деген да. Алла деген әлем. Алланы мысалы қай нәрсең болсын, темір терсектің өзі кезі Алланың кезіндегі сол жарықтан пайда болыпты, қарсылықтан. Осын дегенде бұл Алланың емес деп айтамын, Алланың мүлкі да. Алланың мүлкі. Иә, Алла енді тұрады, енді аруақ Алланың мүлкі. Сол сияқты қазір жындар, қарсылық, бәр нәрсенің бәрі егер де ол Алланың дүниесі болмайтын болса, Алланың басқаруында тұрмайтын болса, әлем бұзылады ғой. Ол Алланың басы, яғни ол Алладан пайда болып отыр, Алла жаратып отыр ғой, жынды да, барлық шайтанды да, бәрін де, Иблисті де Алла жаратты ғой, жынды. Мен жындарды мен түтіннен, оттың түтіннен жараттым деп отыр ғой, ашықтан ашық отыр ғой. Оның бәрі Алла ғой. Сондықтан енді біз енді Аллаға құлшылық жасаймыз десек, мінекей қателік қайдан пайда болады? Біз Аллаға құлшылық жасайтын болсақ, онда Алланың бүкіл біз темір терсекке де табынуымыз керек, біз жындарға да табынуымыз керек, бәріне өткен бәрі Алла. Алласыз нәрсе жоқ. Құлығы, біздің бәрін табынып кетуіміз керек. Сондықтан Алла неған ана өзіне ақылға бағынатын, өзіне ұқса жарық бастаған нұр сипатын жаратқан оның Рабы дейді. Яғни нұр сипаты сары нұр. Сол енді болсын Алланың өзі деп неғанда өзіне ұқсатын біздің ақылымызға лайықты, соны ақылымызға қабылдаған Құдай дейді жаратқан. Рабы деген Құдай ғой енді. Құдайсыз құрайсынбайды дейді. Қалай Құдайсыз құрайсынбайды дейді. Енді оны да дәлелдеген. Енді бір оны құдайдық ұғымын былай түсіндірген. Кезінде бір патша болған екен. Соған айтты, енді елдің осы даналары, ғалымдары бәрі жиналып, біз мынау шоқынғанымыз қойық путқа. Біз енді құдайға табынуымыз керек. Біз жаратушы бар екен. Сол бір жаратушыға біз табынуымыз керек дегенде, сонда айтқан екен, ол жарайды депті. Мен келсем, бірақ мен сұрақ қоямын сендерді. Сен сол сұрақтарыма жауап беретін болсаңдар, білім керек деген ғой енді. Сол сұраққа жауап бере аласаңдар, ондай жағдайда мен соны мойындап халқыма сондай үкім шығарам деген. Сөйтіп ғалымдар келеді, даналар келеді, бәрі келеді, бәрі патшаның сұрағынан құлақ қалады. Бәрі, а егер сендер мына қалатын болсаңдар, онда мен не нәрсеге несем, соны орындайсың міндетті деген де. Мен путқа табынсам, сендер путқа табынасыңдар деген. Соны сөйтіп жүрген бір бала келіпті бір күні. Сіздің сұрағыңызға мен жауап беруге келдім деген. Сосын айтты, сен әлі жас баласың, әлі қой. Қайтесің дегенде, жоқ депті, мен сіздің осындай сұрағыңа сауалға жауап беруім керек. Жарайды депті онда. Енді сен айтып отырсың, осы не осын Құдай бар ма депті? Бар депті. Жұрттың бәрі бар депті Құдай. Ал енді ол Құдай болса, ол онсы әлемнің қай жерінде депті? Құдай деген ұғым әлемнің ішінде, Алланың ішінде тұр Құдай деген. Мінекей. Сонда Құдай енді қайда депті? Олай болса, сіз маған бір қазан сүт алдырыңыз депті Алла. Шик сүтті алдырыпты, қазанды қойыпты. Енді сізде бұл жерде май қайда депті сүттің ішінде. Сосын патша айтыпты. Мен қайдан білемін ол оны? Ол пісіру керек, олсын пісіру керек оны. Сөйтіп барып шығады май деген. Май осы сүттің ішінде депті. Енді олай болса депті. Бүкіл әлем жаратқан Алланың құдайлық сипаты қайда тұрған мен қайдан білемін депті. Сіз патшасыз осын бәріміз басқарып отырсыз. Сіз білмейсіз, мен қайдан білуім керек депті. Қап депті сөзіне ұтылған. Жарайды деп сөзін ұтылып тұр ғой. Япырмайын бұлым, мен бұны не қылсам қалай болар екен енді деп сөз табылмай. Сосын жарайды депті онда. Онда депті енді сол Құдай бар екен депті. Сенейін депті. Рас екен депті. Осы әлемнің ішінде ол осындай сонда сүт деген не? Білім. Білімнің ішінде біздің білімнің ішінде нұры ол Құдай. Барлық мен керетін білімнің сүт деген, соның ішінде сүт деген ол білім. Соның ішінде сол білімнің, ілімнің ішінде тұрған нұры Құдай. Сол онда май түйіршік сияқты нәрсе ғой енді. Сол Құдай бар екен енді олай болса. Енді онда Құдай қазір соны не ойлап тұр депті да? Соны айтшы депті. Сонда айт, онда орын ауыстырайық депті. Сіз мына жерде отырсыз, мен сіздің орныңызда отырып жауап берейін депті да? Жарайды депті. Ол түсіп орын беріпті, таққа отырыпты, Құдай осыны ойлап тұр депті. Сіз лайық емессіз, Құдайды танымағансыз,
Құдай осын ойлап тұрды, мен таққа отыруым керек деген сияқты. Мен осындай оны Құдай таныған адам ғана таққа отыру керек, Құдай танымаған адам Құдай танушының басқаруында болу керек. Сол сияқты қазір біз енді осы ұғымды соң қайыр дін ғалымды ешқайсысы білмейді. Құдай Алланың өзі деген Құдай ғой енді. Енді Құдай иесі осының енді оның енді әрі қарай енді біз қана бірін емес, ол үлкен ұғымда соны Мұхаммед пайғамбар ашықтан ашық айтып кеткенде, жаным қолында болған Алла Тағала мен ант берейін деген де, ылғи осылай деген. Алла Тағала деген не сипат енді? Ол құдайлық сипат жоқ. Алла Тағала енді жарлық сипат. Оны жар дейміз біз. Алла Тағала жеті қанат періште, жарлық сипат, ақ түсті. Ақ түсті енді біздің жанымыздың бәрі ақ. Яғни Алла Тағаладан пайда болады. Енді Алла Тағала сол енді Алла сипаты бүкіл әлемді неғып тұрды. Енді соған қарама-қарсылық енді тағы сипаты бар. Ол не? Алланың ғайбат қуат дейді. Ол жындар әлемі. Яғни жындар әлемі я сол аққа қызмет жасайды. Я болмаса Әбілістің білім сол жынның қараным Әбіліске қызмет жасайды. Міне осындай ақ пен қараның арпалысы деген қарапайым ғана қазақта ақ пен қараны мұндан жіп ерен. Ана ала жіп деген, ала жіп аттама деген өзі. Енді қазіргі бір Алла деп атамызды, бір ұғым қайдан пайда болғанын біз ғылым тұрда түсіндіре алмаймыз жастарымызға. Бұны бір дегенді, бір деген ұғымды бір сол біз соған айналып келгенде, мысалы қазақ халқы бір сөзге тұратын, бір ойға тұратын, бір неге келуіміз керек. Сонда біз алдын ғасырға келеміз. Сондықтан мына ислам бірлігі деген өзі бір деген нәрсені біз ойлаймыз, бір деген өзі Алланың өзі. Я шында бір деген көп нәрсе, бірақ бірді біз адам дейтін болсақ, адамды бір ғып жаратпаған. Адамның жұбы бар қауана. Адамнан қауаны жаратты. Адамды бір ғып жаратпаған. Әбілісті ғана бір ғып жаратқанды. Міне. Әбіліс бір. Әбілістен басқа жаратылыс жоқ та, қарама-қарсы. Сондықтан біздің ол не? Әбіліс біздің біліміміз. Біліміміздің бәрі бір болу керек та мінекі. Біз бір білімге келмей ешқашанда ана бірлікке тұлғаға айналмаймыз. Сондықтан біздің қазіргі түсінік ойымыз қазір неше түрлі білім бар да, біздің ұғымымыз бір емес та мінекі. Біз ұғымымыз бірге келді. Бір Алла деген сол ислам бірге мысалы ауа райы барлық жерде жер бетінде бір. Оның негізі айдан тарайды. Ай қалай құбылады, солай ауа райы мезгіл өзгеріп отырады. Мейлі әркім өзінің несі барса, ақылымдық белгісі бар. Сондықтан кешес. Сөзің бөлін. Тағы да бір ерекшелігіңіз айтқан. Енді сіз айтып тұрсыз, ауа райын өзгерту болады деді. Болады. Оны не нәрсені мен айтып жүрген нәрсенің бәрі Шәкәрім атамыз айтқанда, адам баласы ой жарата алмайды деген. Ой бастан барады. Біз жаралсызда Алла Тағаланың бүкін бәрі осы ойдан бастан. Алланың нұры, Құдайдың сөзі дегеннің өзі не тұрады? Ой. Ол ой жеті үн боп Құранда тұр. Соны сандарға жинақтап берген, сол Құран арқылы кезінде біздің бабаларымыз табиғатты басқарған. Табиғат басқарған, Алла Тағаланың сұраған, тасатқы жасап жаңбыр жауызған қуаңшылық жылдарда. Ол да Ідріс пайғамбардың кезінде өткен. Яғни сіздің сондай қасиетіңіз бар. Қасиет болғанда бұл менде емес, ол қазақ халқына берген нәрсе. Мен жұрт сияқты пендем, яғни айтқанда Алладан басқа кім бар енді жоғары басқарушы? Өзіңіз ойлаңызшы, ешкім жоқ. Ешкім жоқ. Мен де сол ешкіммін. Айналып келген. Мен ешкім емеспін. Өйткені бұны мен енді тек маған Алла Тағала маған осыны аманат етті, мен үйретушімін. Осыны бір аманатқа берушімін. Осыны табиғатты басқаратын, осындай нәрсені осы қазақ халқына өзім арамызда жүр, жастардың ішінде жүр, мына үлкендердің ішінде, әсіресе үлкендердің ішінде көп. Бірақ осыны көпсіні бөріксіз несі тастап кеткенде, біз енді осыны, бірақ енді бұның аманның хикметін уақытша бір немен көрсетуге болады, әлем таңғалдыруға. Мысалы осы Астананы бұлай сынақ жасауға болады. Халықтың алдына шығып, енді маңы бір ауа райының қатты суық болатын уақыттарында соны мына дін масхабшыларға айту керек. Ал сендер Алла Тағаланы тілеңдер, осы бір жеті осындай аяз келді сол болмасын. Оның орнына мынандай ауа райы болсын деген тапсырыс. Мысалы, бұны ел биліктің беруіне болады да, өйткені оларға құқылы. Тексеруге дұрыс қой, тәжірибеден өткізуге. Солар көрсін, сөйтіп көрсін, сосын екінші мына тарихатшылар бар. Я болмаса кез келген қазақ облысын алсын да, бірақ оны халық мына мүмкін емес деген хикмет жағдай болсын да, оны ертең айтпасын, бір жақтан бір жел келді соның несінде деп. Мүмкін емес, мынандай дәлелденсін. Сөйтіп отырып енді ата жолдан біздің атымыздан бізге сондай не болсын. Сол егерде осындай жағдай жаңа баланың айтқанындай, біз сол кезде бүкіл ел биліктің барлық несін мойындап қарсы шықпасақ дұрыс едік. Бізге берсін Астанада осындай бір жеті жайма шуақ ауа райы болсын. Я болмаса қыстың күні жаңбыр жаусын.
қызық болсын, оны халық көрсін. Бірақ оны жаңбырдан артып көктайғақ болады. Халық оны азап көрмеу керек. Керісінше қарық жақсылық қояды. Сол сияқты біз сондай осындай нәрсеміз қазақ халқы әлемде жоқ мына табиғаттың жылылығы қолайлығын сұрап аламыз. Біз соған жете аламыз. Біз сосын әлемді қазір қаншама қарыз болып отырмыз ғой. Оның бәрін ел билігі жек қойып отыр, ол дұрыс емес. Өткен неге? Оны жек қойып отқан біз де. Біз өзіміз жалқаумыз. Өндіріп отқан нәрсеміз аз. Біз дайын Қытайдың арқасында күн көріп отырмыз. Оны өнер болып, осыны кәсіп басып, бір-бірімізге мына инеге дейін Қытай шығарып беріп отыр, сөйтіп отырып, соның бәрін сатып алып отырмыз. Біз жайлы осындай астан сияқты қаланы қыстың өтінде осындай деп отын, осын жылтудың өзіне қаншама ақша кетіп отыр. Осын қаражат соның бәрі кетпей ме? Оны есептеп отқан жоқ, шаруашылық қой. Бәрі айтады, ел билігі жеп отыр, көмір қымбаттап отыр, бензин неғып отыр, бірақ өзіміз Алла Тағаланың берген бір-бірімізге ата-ана өз баласына қуат қоса алмай отыр. Мінекей, ауырып отыр. Әйелі еркегіне қуат бере алмай отыр. Қанынан шарап бере алмай отыр. Еркек әйеліне киім бере алмай отыр. Мінекей, бұның бәрі рухани қуат қой. Біз әлемге қуат қоспақ түгі, бүкіл дін масқамыз пайғамбарымызға қуат қосқан ішінен мүмкін 1.5 ғана табылып қалар мүмкін. Болмаса, біз пайғамбарымызға осыдан қуат қосуымыз керек, қуат өндіруіміз керек біз. Біз қазір неге болдық? Тұтынушыға айналып кеттік. Бәріміз тұтынушымыз. Бізге бере берсе, бере берсе, бізге жаңа аталарымыз осы қазына байлықтарын бәрін өздері бір мұнай шығарып өндіріп кеткен сияқты. Мұның бәрі Құдайдың өзін кімге қалай береді? Сондықтан мына жерден бірінші біз жерден қуат өндіруіміз керек. Қандай қуат? Мына әулиелер қазір рухани жаңғыруға тізімдеп жатыр ғой. Жоқ, біз тосыннан жатқан мына Керей хан бабамыз, Абылай хан бабамыз осылай Кенесарыға осындай халықтың неғыма осы сонда ғана халық түсіне бастайды. Осы қуат көздерін жердің ашуымыз керек. Солар алқана біздің ауырайын өзгертеміз. Ал жаңағы анау дұға жасап не ол деген, бұл да бір жындылыққа жатады бір тәжірибе енді. Кейін бір ұрпақтарымыздың алдында ол да бір сөйтіп Құдай тексерген екен деген қалып қолы мүмкін. Бірақ егер де шынында осындай не қылатын болса, біз растығын, ата жолының хақиқатын осындай тәсілмен дәлелдейміз да. Соны халық талап қойсын, билікке талап қойсын, билік бізге талап қойсын. Біз көрсетейік. Сіз өте жақсы хабарласыңыз. Біздер деген не деп отыр едік? Студияда отырмын, қасымда мен Тоқберген ағамыз бар. Соған сол сұрақты қазір қоя аласыз. Мен қазір осы громко сөзді қосайын. Ағамын сізге. Айта беріңіз енді. Тыңдап тұрмын, айта беріңіз. Уағалейкум салам. Шалғы орақ деген сол қандай мағына береді екен түс көрген соң таң қалып отырмыз. Шалғы орақты көрсетті ме сізге? Енді тыңдаңыз, бұл енді айналып келгенде ол шалғы орақты көрсетіп отқан сіздің негізгі мынау қаныңызда тегіңізде ғылым бар, сондықтан сізге осындай бір құпия қиындау түс көрсетіп, шалғы орақ деген мынау деді Інжілде айтқанда, мынау Құдайдан Алла Тағала үкім түседі, сол кезде егін пісіп дайын болды, соны орудың кезеңі келді деп. Яғни егін орылады деген қандай? Біз адам баласы рухани қуат егін өсіреміз. Мейлі біз осылай арам жеп өсіреміз, мүмкін бидай жеп өсіреміз. Ол енді мынау метафизикалық тұрғыда өрісіп тұрғыда ғой. Сол өрістерді адамдардың бойында көлеңкелерін жинайтын уақыт болды деген шалғырақ. Екіншіден, сізге шалғырақты берсе, Алла Тағала сіз соның Құдайдың қызметшісі боласыз деген ғой, соны орушы. Сондай қасиет меңгеру деген. Бұны енді түстеген бір үш түрлі жағдай не қалады да, егер де мен сіздің қасыңызда отырып, сіздің жағдайыңызды, қызметіңізді, жасыңызды білсем, енді мен сіздің солығыңызға қарап бейімдеймін. Ал қазіргі жағдайда ортақ осындай мына Інжілменен байланысты сіз аянды көріп, бұны аян дейді. Мұны енді ұстап қалыңыз енді. Бұның әрі қарай жалғасын көресіз әрі қарай. Қабыл болсын. Сосын садақа беріп жіберіңіз. Бұндай уақыттарда соң қабыл болсын, сіз садақа беріңіз. Садақа мейлі мешітке бересіз бе, басқа бересіз бе, Құдай шайжан айтып бір садақа ырымдасаңыз болады. Онда сол Құдайдың қызметшісі мына Хиса пайғамбарға ерген нелер бар, сахабалар. Соларға айтқан ғой, сендер егін жинаушысыңдар, сен деп мына бұл астарлы сөз ғой. Мұны енді ұзақ түсіндіруге болар енді. Сондай сізде Алла Тағала сондай бір елшілік қасиет беріп жатыр. Яғни халыққа осыны көрсету, рухани өнімді Алла Тағала өткізу. Ол оның енді бір мен енді мына сайттан оқыңыз, жазып жатырмын, әлде де түсіндіріп тағы айтып кетермін. Жақ. Не орақ, не сіздің кірдім мен, жоқ екен. Енді оны сіз мен
Е, орақ жоқ, кен сіз өзіңіз жазыңыз, сосын сізге не сіз арқылы оқысын жұрт. Түсіңіз жазып тұрыңыз, мен соны жорып тұрам, сонда сол арқылы жұрт бір білім алып өзі солай қынап. Сіз сияқты көріп атқандар көп. Сөйтіп бір сауабыңыз тиеді. Дегендей. Жақсы аға. Аха, сізге рахмет барлығыңызға. Сау болыңыз. Құрметті көрермен, өзіңіз куә болып отырсыз. Осындай түс жору аға деген әрбір адамға қандай қасиет болмайды. Аға деген түс жору қасиеті бар. Сондықтан кейбір адамдар аян көрсе, түс көрсе хабарласып тұрады. Осы астағы тұрған жазып тұрған телефон арқылы егер де өзіңіз айтатын пікіріңіз болса, және де басқа түс аян көретін болсаңыз, осы телефон арқылы ағамен сізді кездестіріп сөйлестіруге болады. Солай ма аға? Енді мына көбісі енді мынандай жағдай бар, біз енді жаңа тұлға дегеннен шығады ғой, бір биікке шықсақ, сол жұртқа бәрін өзіміз үйреткіміз келеді, жұрттың бәрі біз тыңдасын деген сияқты бір мінез қалыптасады да. Енді мына құрметті мына көрермендер бар, тыңдап жатқан оқырмандар бар, кешіресіздер. Менде енді керісінше мына кітапқа жазылып жатыр. Осындай нелерден мына көріністе мына Айболаттың арқасында әйтеуір жақсы қызмет жасап жатыр, осы ата жолына Алла бір берекетін берсін, ұрпақтарына бір жақсылығын берсін дейміз, сауабын. Солар арқылы көп нәрсені айтылып жатырмыз, айтылмай қалып жатқандар жоқ. Бірақ әуелі соны оқып, ізденіп, көрсе дейміз де, көбісі айтады, мен сізбен сөйлесейін деп едім. Мен не айтамын қазір, 15 жылдан бергі жазып жатқан, айтылып жатқан нәрсені мен 1-2 сағатта айтып бере алмаймын, я телефонмен баяндаймын. Сондықтан мына контакты де бар, арнаулы сайт бар, осындай мына енді осы мына жаңадан тағы осындай бір ашып жатыр, сауалдарыңыз болса қойыңыздар, көріңіздер, тыңдаңыздар. Тіптен енді болмаған жағдайда, ондай жағдайда әйтеуір кездесуге болады. Не болады. Мен жалпы енді жұрттың бәріне мына шариғат қандай дағын бәрін түсіндіріп отырған өзі, шариғат түсіндіретін масхабшыларымыз бар. Неге? Тарихат туралы болды жамаз әр нәрседен айналып келгенде Шәкәріміз атамыздың айтқаны, біз қазақтың қандай білімі болсын, қандай осындай ақпараттық жүйесі болсын, осы біздің бәйшешек бақшамыз болады. Сол бәйшешек бақшамыз ішінде оның жыланы да бар, тікені де бар. Соның ішін қорықпай аралап кіріп, жыланынан сақтанып, тікенінен осы түйреттірмей, сөйтіп ғана бәйшешең гүлін теріп ғана керек. Ал болмаса жұрттың сауалына, сұрағына жауап берген ол дұрыс емес. Әркім солай өз іздену керек. Сол ізденуге Алла тағала осындай сіздерде осы соған себебін тигізетін, осы ақпаратты жүретін біреуіңізге де болса, көпшіліктің бәріне түсініксіз әңгімелер айттық, бірақ енді арамызда осындай 10 мың қазақ бар, ғылымы бар, қазіргі таңда соларға айту құқығына жүрегіңе жетіп атса, онда көп. 10 мың деп кеттіңіз кешіре саған. Осы қазақта 10 мың қазақ бар екен деп. Тылсым дүниеден сіздер хабарлап айтып отырсыз. Иә. 10 мың қазақ бар, ата бабасымен байланысы бар деген. Енді оның бұның мен айтып жатқан себебім мен көп оқыдым. Көп әлемдердің біраз кітаптарын зерттеген осындай 5-ші сатылы нәсіл болады деп мына орыстар көп жазады. Сосын 6-шы деңгейге көтеріледі дейді. Бұл неге мына рухтың 6 деңгейі бар да? Өсімдік, жәндік, хайуанаттар, құстар едім, адамдық дейді. Осы 6 деңгейі бар. Енді адамдық деңгей осы мынау әрбір адам тылсыммен хабар болу керек, әулен берілемен жалғанып тұру керек, өз тағдырын басқарушы да. Сол адамдық деңгей қазақ халқында баяғыдан бар, тек оны біз әулен билеріміз меңгерген. Сол қазір адамдық деңгей осы қазақ халқында келді. Қазақ халқына үкім түсті, сондықтан оған кез келген екінің бірін меңгеруге болады мінекей. Сол соның енді қазір жаңағы сауалдарға жауапты қалай ізденуге осы біз енді соған қызмет жасап жатырмыз, қаншалықты әйтеуір жазғанша жазып жатырмыз. Осындай ізденген адам табады түбі. Жақсы аға, соңғы бір сөздерге өтсе болады. Соңғы сөзіңіз, бұл енді соңғы сөз де болмасын, кіріспес те болмасын сіздерге. Әрі қарай Алла тағала осы сіздердің еңбектеріңіз жемісті болып жалғастыра берсін. Біздің халқымыздан жаңа 10 мың туралы айтып кеттік қой, 10 мың деген тағы бір сауал бір не болып қалмасын. Жаңа 6-шы номадтық нәсіл кезінде біз әлемді 6 рет дін таратқан,
осы нәсіл наматтық. Осы Мұса пайғамбар, бүкіл пайғамбарлар, Ибраһим пайғамбарлардың бәрі осы наматтан тұрайды. Мұхаммед пайғамбарымыз осы наматтан тұрайды. Оның тегі, наматтың тегі осы қазақта тұр. Сол наматтық нәсіл қазақта, соның мұрағаттары бар, қазір осы Абылай хан ата бәрін айтқан. Сонан наматтықтан қазір белгісі бар, жүйесінен, бұрынғы тағдырлық жүйесінен ажырамаған 10 мың ғана осы адам қазақ бар екен. Сол 10 мың қазақтан 100 мың ғана, 100 мың көбейді екен, я 10-ға көбейді бір-біріне. Ол ғылым болады. Сол осы 100 мың қазаққа енді Алла Тағаладан үкім түсті, ол кемі 77 атаға дейін өнім береді. Ал қалғандар қалай болады деп, қалғандар осы 1-2 атадан бастап қысқара береді, қысқара береді. Енді мысалы 100 жылдан кейін, 200 жылдан кейін қазір осы кездегі керемет болсын деп жүргендерінен артында тұқымда қалмайды. Сондықтан дұрысы оны фамилия қалдыру керек те, оны фамилия қалса, ол компьютерде қалады. Қазір атыңды қазақша деп фамилиясын алып тастап жатыр, осылар дұрыс емес. Сондықтан енді ағайын, мен енді көп сұрақ қойдым тылсымға, неге ғана 100 мың деген сияқты мен деген, неге біз 100 мың, неге миллион болмаймыз деп. Бірақ енді Құдайдың үкіміне біз ешқандай қарсы тұра алмаймыз, оның бір білімі. Сондықтан қазір осыған тезірек біздің осы қалайда есіміз жиіп, рухани оянып, біз дүниені бәрі бір-бірімізден қызғанып, бір дүниемен арасат, малша, итше таласқанша, қазір біз осы рухани білім меңгеруге талассақ, бір-бірімізді ішінен қазақ, бір атаның ұлы, бір ананың, бір анадан таныған, қаныған екенімізді, осы соған біз сол дәрежеге бір жетсек, бір әлемге біз үлгі көрсететін бір ұлтқа, ұлттық өзінің саясаты бар, ішкі ешкімге ұқсамайтын елдік саясаты бар. Мынау дүние тіршілігін меңгеруде әлемдердің барлық өнер білім меңгерген мемлекеттік саясаты бар, осындай елге айналайық. Әлі, құрметті көрермен, осымен біздер бірінші жобамызды аяқтаймыз. Бізбен бірге болған Байтасов Тоқберген аға келгеніңізге рахмет. Сау саламат болыңыз. Ал тұсаукесерлерден қаулы болсын мінекей. Рахмет, сау болыңыз.